Солтүстік Қазақстан еліміздің көп ұлтты және көп конфессиялы өңірлерінің бірі. Аймағымызда 136 діни, соның ішінде 64 исламдық бағытты ұстанатын бірлестік бар. Бүгінде олар қоғамдық тұрақтылықты сақтауға зор үлес қосып келеді. Өңірдің бас имамы Хамзат Қажымұратұлының айтуына қарағанда, діни ахуалдың тұрақтылығы татулықтың және бейбітшіліктің кепілі, ал ислам татулық пен бірлікті бұйырады. Еліміздегі барша мұсылман қауымының Абу Ханифа мазхабына еруінің өзі біздің бір тұтастығының көрінісі. Сол секілді мешітке келіп, бір имамның артынан тұрып намаз оқып, бір имамның уағызын тыңдаудың өзі біздің еліміздің бір тұтастығының көрінісі. Қандай да бір фәтуамызды, қандай да бір діни мәселемізді осы діни басқарманың шығарған фәтуаларына, діни басқарманың шығарған қаулыларына сүйеніп, соған бағыт бағдар алудың өзі ол біздің тұтастығымыздың бір көріністері.